Есепті шымкенттіктер ашты. Жастар турнирінің ақтық матчындағы бұл алғашқы гол болатын. Өткен жылы ғана құрылған оңтүстік академиясы биыл көш бастауда. Елімізде балалар мен жасөспірімдер футболына жауапты Сергей Кенетаев та алаң қожайындарының шеберлігін мойындап отыр. Есть отбор, здесь ребята и питаются, живут, двухразовые тренировки проводят. Поэтому, конечно, вот в финале играют, поэтому это есть определенный результат. Ну и качество игры, конечно, немножко по-другому. Они быстрее двигают мяч, быстрее думают, техника. Испандық маманның тілін шымкенттік футболшылар түсініпте қалған. Оның үстіне бұл жастағы ел құрамасында испаниялық Карлос Бартес жаттықтырады. Шетелдік маман осы жарыста негізгі командаға 30 футболшыны іріктеп алған. Оның оны оңтүстік академиясының шәкірттері. Бастапқы жоспарда осы болатын. Биыл 17 жасар футболшылар Европа чемпионатында іріктеуден өтпек. Ең бірінші мақсатымыз ол құрама командаға дайындау. Кәсіби футболист болу керек. Сосын енді қазір Черногорияға кетіп жатыр. Жарысқа біздің академиядан 10 бала бар бізде. Қазір жетеуі кетіп жатыр. Тағы үшеуі осы қазір келгесін. Сол бас бапкермен сөйлестік. Ол да айтып жатыр, 10 бала бар бізде осы құрама командада. Ол үлкен табыс деп айтамын бізге. Себе осы бір қаладан, осы өзіміздің осы Қазақстаннан, біздің академиядан, оған бола осы құрама командасы түскен, ол өте жақсы деп ойлаймын осы академиядан. Үшеудің орнына берілген жалғыз доп шетке кетсе, оның соңынан жүгіріп әлекке түскен футболшылар уақытын босқа жұмсаса да, бұл турнирге қатысқандарына дән риза. Дәстүрлі жастар турнирінде 17 команда сынға түскен болатын. Оның 8-і ақтық кезеңде бас жүлдеге таласты. Нәтижесінде шешуші матчта 2-1 есебімен Ертісті жеңген шымкенттіктер бірінші орыннан көрінді. Ал Қайрат Астанадан 7-0 есебімен басым болып, алғашқы үштікті қорытындылады. Thank you.